сәлеметсіңдер ме, менің ақылды да зерек оқушыларым. Бірінші сынып жаратылыстану пәніне қош келдіңіздер. Бүгін біз жануарлар, тірі ағзалар тақырыбында сабақ өтеміз. Бүгінгі сабақта сен жануарлардың тірі ағзаларға жататынын түсінесің. Өсімдіктер мен жануарлардың ұқсас жақтары мен айырмашылықтарын білетін боласың. Балалар, бүгінгі сабақ барысында жануарлар, қоректену, қозғалу, көбею деген тірек сөздерді пайдаланасың. Жануарлар кез келген жерлерден табылады. Суға үңілсек те, топырақты қазсақ та, аспанға назар аударсақ та, айналамызға көз салсақ та жануарларды кездестіруге болады. Әлемде алуан түрлі жануарлар бар. Жануарлар да өсімдіктер сияқты тірі ағзаларға жатады. Оқушылар, ойнайық та ойлайық айдарына назар аударайық. Фотосуреттерге қара. Қарағаш, итмұрын, түйе, құлан, түймедақ, аққу суреттерін көріп тұрсыңдар. Осы суреттерді топтарға бөл. Қандай топтар шықты? Тексерейік. Қарағаш, итмұрын, түймедақ бұл өсімдіктер тобы. Құлан, түйе, аққу жануарлар тобы екен. Жарайсыңдар. Өсімдіктер мен жануарларды салыстыр. Суреттерге қарап, өсімдіктер мен жануарлардың үш ұқсастығын тап. Өсімдіктер мен жануарларға ортақ қандай ортақ қасиеттер бар екен? Олар біріншіден қоректенеді, екіншіден өседі және көбейеді. Мінекей жануарлар мен өсімдіктердің ортақ қасиеттері. Жануарлар да өсімдіктер сияқты өседі, қоректенеді, тыныс алады және көбейеді. Жануарлар қозғалады, әртүрлі қимылдар жасайды. Олар жүгіреді, жүреді, қарғиды, секіреді, көбейеді, өрмелейді, ұшады, қалықтайды, қонады, жүзеді, сүңгиді. Ойлан, жануарлар бір жерден екінші жерге қозғалады. Ал өсімдіктерге осындай қозғалыс қажет пе? Дұрыс, өсімдіктер қозғалысты қажет етпейді. Зерттейік, ауладан қандай жануарларды көруге болады? Мына суретте ауладағы жануарларды көріп тұрсыңдар. Сиыр, жылқы, қой, ешкі, тіпті мысық пен күшік те аула жануарлары. Шығармашылық тапсырма. Жаңағы ауладағы жануарларды көрдіңдер. Енді сол жануарлардың ішінен менің сүйікті жануарым тақырыбында өзіңе ұнаған жануардың суретін сал. Жарайсыңдар балалар. Енді бүгінгі сабағымызды есімізге түсірейік және оны есте сақтайық. Жануарлар бұл тірі ағзалар. Олар тыныс алады, өседі, қозғалады, қоректенеді және көбейеді. Жарайсыңдар. Керемет, сабағымызды қорыта келе, бүгінгі сабақты жақсы түсінді деп ойлаймын. Сені жетістік баспалдағының жоғарғы сатысында тұрады деп сенемін. Сау болыңыздар.